бір ғана бүркітте 7000 қауырсын болады екен. Алайда осынша қауырсын бірігіп 500 грамм ғана салмақты құрайды. Бүркіттің салмағы жеңіл болуы үшін оның сүйектерінің іші тек қана ауамен толтырылған. Оның денесінің ұзындығы 93 сантиметр, ал қанатының құлаш жайғанда ұзындығы 2,4 метрге дейін жетеді. Қысқаша айтқанда, құстар ұшу үшін дәл осындай мінсіз жаратылған. Бүркіт тек жердің солтүстік жарты шарында ғана өмір сүреді. Ол құсты солтүстік Американың батыс бөлігінде, Африканың солтүстігінде, Еуропа мен Азияда сондай-ақ кейбір аралдарда кездестіруге болады. Бүркіт елсіз ашық кеңістікте, таулы жерлерде, далалы шөлейтті жерлерде, орманды тундраларда қоныстанады. Бүркіт мықты және шапшаң аңшы. Бұл құс көбінесе қоян, суыр, күзен, сарышұнақ, тиін, кірпі, түлкі, тасбақа, сасық ит секілді кішкентай және орташа келген басқа да жануарларға шабуыл жасайды. Көбіне шіл, кептер, үйрек, бөдене, үкі, қарақұр және тағы басқа құстар бүркіттің жемтігі болып жатады. Бұл үлкен қанатты жыртқыш қой, елік немесе бұғыға дейін шабуыл жасайды. Әсіресе жануар жас немесе ауру болса міндетті түрде шабуылдайды. Бұл құс күніне шамамен 1,5 келі жемтік жейді, бірақ азық болмаған жағдайда ол 5 күн бойы аш жүре алады. Бүркіттер әдетте өз ұясынан алыс емес, бір жерде ғана тіршілік етеді. Тек солтүстік аудандарда тұратын құстар ғана азық табу үшін кейде қоныс аударуға мәжбүр болады. Бұл құстар жемтігін жиі жұп тасып іздейді. Ауа райы ашық күндері олар биік аспанға көтеріледі, ал бұлтты күндері жемтігін ағаштың немесе тастың үстінде отырып іздейді. Қолайлы жыртқышаңды байқағанда бүркіт бірден шүйіледі. Сол кезде олардың ұшу жылдамдығы сағатына 320 шақырымға дейін жетуі мүмкін. Құс қаншалықты ересек болса, оның жемтік аулауы соғұрлым сәтті болады, ал жас құстар жиі мүлт кетеді, немесе жемтігін ұстай алмайды. Бүркіттер аққу секілді адал құстар, олар тіршілігіне бір-ақ рет отбасын құрады. Шәулі мен ұрғашы бірін-бірі өздерінің қабілеттерін көрсетіп, аспанда өздеріне тән би ұйымдастырады. Олар ұшып келе жатып, екпінді бұрылыс жасап, қайтадан көкке самғайды. Содан кейін күрт төмендеп, бір-бірін қуып жетіп, биіктікте қалықтап, ерекше көрініс ұйымдастырады. Бұл құстар ұяны бірге салады. Әдетте бұл шөптен, қауырсындар мен мамықтан жасалған бұталардан жаппай құрылымы. Бүркіттер көбінесе ұяны ағашта немесе жартаста салады. Балапандарды ұя басар басады. Бірақ шәулі ұрғашы бүркіт демалып алу үшін оны алмастырып отырады. Ол сондай-ақ ұя басар мен балапандарды азықпен қамтамасыз етіп, ұяға жемтік әкеледі. Табиғатта бүркіттер 20-30 жыл өмір сүреді, ал хайуанаттар бағында 50 жылға дейін өмір сүре алады.